Жыл соңына дейін маңғыстаулық ветеринарларға 70-ке жуық автокөлік беріледі. Бұл туралы қарағиялықтардың облыс әкімімен кездесуінде айтылды. Аталған мәселені жиынға қатысқан Құрғаулы ветеринарлық пунктінің меңгерушісі көтерді. Ол өзіне тиесілі аумақтардағы жануарларды емдеп, сырғалау үшін таксимен қатынайды. Бұл маман қалтасына салмақ түсіріп, әрі мал баққан ағайынға уақытылы қызмет көрсете алмауға әсер етіп отыр. Біздің осы Құрғаулына тона Ақсудан бері қарай қарайды, территория. Суған дейтін біздің көлігіміз өте нашар, бірнеше жыл болып келгеніне, тіпті бұзыла береді, бұзыла береді, со жаққа мен жете алмаймын, өткенде жылқыларды сырғалау болды, машина жоқ қой деп, мен өзім таксимен барып, біреудің үйіне қонып, мешітті қора деген жерге барып, айтешіп Текісбайдың жылқысын шиіптеп келдім. Әлі де менде бірнеше он шақты адамдар бар, мен солармен жұмыс жасауым керек, мен таксимен жүре бермеймін ғой. 70-ке жақын көлік алып отырмыз, қазір сатып алу процесінде жақын арада келеді олар. Осы жылдың аяғына дейін ақшасы төленіп, ол жұмыстар жасалып жатыр. Болады, бүкіл жалғыз сізге емес, бүкіл ветеринарларға сондай Нива көлігін алып беріп жатырмыз. Сіздің жұмысыңыз өте маңызды жұмыс. Әр жұмыста жақсы ғой, дегенмен сіздікі не дейді? Дәрігер адам дейді, емдейді, ветеринар адамзатты емдейді дейді ғой. Сондықтан мына эпизоотиялық жағдайдың қалыпты болуына қосып жүрген үлестеріңіз өте зор. Кездесуде тұрғындардың дені жұмыссыздық туралы сұрақ қойды, соның бірі темір жол станциясына жергілікті азаматтардың жұмысқа орналасуы. Жұмыс жоқ, үйінде нан жоқ адамдар бар дейсің, билетпен тамақ ішіп отырғандар бар осы жерлерде. Е, 30 жылда жеткен жетістік осында біздің осы ма? Кәсіпкерлікпен тамақ ішуіміз ба? Сіздер қытыжы дегендерін жасап кетіңіздер, жетер енді. Алыңыздар мына жерді, қанасыңыздар жергілікті халықтармен. Бірінші жергілікті халықты қамтуыңызды өтінеміз сіздерден. Бірінші очередьте 39 адамға штатта жібергенбіз Астанаға. Припортовый станциясын отдельный станция есебінен ашталғанның салдарынан ол станцияға бізге штатты 13 адамға дейін қысқартып тастады. Оның ішінде 13 адамның керегі дежурный по станция деген, оның дежурный по станция деген темір жолда жұмыс жасаған адам болмаса, біз былай ала алмаймыз ол адамды деген. Осы жағдай бойынша аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев та пікір білдірді. Облыс әкімі жұмыс беруші талапқа сай келмейтін азаматты мекемеге қабылдамауға құқылы екенін тілге тие кетті. Сіздің барлық жұмысшылар тек осы жерде болсын деген ол негізсіз. Себебін айтайын. Жаңа талабын айтты. Дежурный по станция болу үшін ол белгілі бір сатылардан өту керек деп. Сіздің ниетіңіз түсінікті. Жергілікті жігіттер, азаматтар жұмыс тапсын дегенді. Бірақ әр лауазымның өзінің талаптары бар. Егер жұмыссыз азаматтардың біліктілігі, білімі, тәжірибесі сол жерге жұмыс жасауға қанағаттандыратын болса, сәйкес келетін болса, онда алады. Екінші жағы, сіздің айтып отырғаныңыз да бар. Ешкім біліп тумайды, үйрету керек барлығы. Жиында балық шаруашылығын дамыту, тұрғын үймен қамту, коммуналдық төлем құны, кәсіпкерлерді қолдау мәселелері де қозғалды. Шара соңында облыс әкімі алда жолданған сауалдарды жүйелеп, маңызына қарай шешу міндеті тұрғанын атап өтті. Бір жиналыста отырғанда 2-3 сағатта бүкіл мәселе шешілмес. Тұрсынғали аға өте жақсы айтты әріптестер. Қажеттілікті ескере отырып шешім қабылдау жөнінде. Сондықтан ақсақалдарға көрсетіп жатырған қолдауы бар. Біздің өзіміздің атқарып жүрген істеріміз бар. Бір ісіміз біреудің көңілінен шығады, біреу шықпай дегенмен жұмысымызды ондайға қарамай айтылған сынды ескере отырып қабылдаған шешіміздің сапасын арттыруымыз керек. Біз әрине сіздерді қолдау көрсетеміз заңның аясында. Сондықтан сіздердің қабылдаған әрекеттеріңіз біздің тарапымыздан, менің әріптестерім тарапынан көрсетілген қолдаулар дұрыс нәтиже беру керек. Сондықтан бірігіп атқарайық. Бұдан бөлек өңір басшысы Қарағай ауданына жұмыс сапары аясында мұнайшы ауылындағы Вестойл мекемесі жұмысшыларымен кездесті. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік мұнай мекемелеріне арнайы техникалар мен сервистік қызмет көрсетумен айналысады. Онда жүргізушілер, жөндеу цехы қызметкерлері мен инженерлер еңбек етеді. Нұрлан Ноғаев компания аумағын аралап, оның бүгінгі әлеуетімен танысты. Жұмысшылар жаңа техникалар алу, жалақы көтеру сынды талаптарының бірнеше жылдан бері орындалмай келе жатқанын жеткізді. Сондай-ақ олар облыс әкіміне мәселеге қатысты жауапты тұлғалардың жедел әрекет етуіне ықпал етуді сұрады. Өз кезегінде мекеме басшылығының өкілдері қызметкерлер өтінішіне жауап беріп, жоспарлы жұмыстардың жүргізіліп жатқанын айтты.